Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін 8-ші сынып алгебрасы бойынша квадрат түбірге қатысты 1-2 есеп қарастырамыз. Бірінші, теңдік айнымалының қандай мәндерінде орындалады? Бізге түбір астында Y-дің 4 дәрежесі қосу 4 Y квадрат плюс 4 түріндегі 4 тең болады. Y плюс 2 түріндегі теңдік берілген. Енді осы теңдікті біз Y-дің қандай мәндерінде орындалатынын анықтауымыз керек. Оң жағын өз қалпында жазып аламыз. Енді назар аударып қарайтын болсақ, бұл қысқаша көбейту формуласына келеді екен. Яғни ол а квадрат плюс 2аб плюс б квадрат деген формуланы қолдана аламыз. Яғни а-ның орнында бізде y квадрат тұр, б-ның орнында 2 тұр. Яғни қысқаша көбейту формуласына келтірсек, y квадрат плюс 2-нің квадраты болады. Енді модульдің анықтамасы бойынша, модульдің анықтамасы бойынша бұл квадрат түбірдің астындағы шама бізде абсолютті шамаға тең болады модульге. Яғни y квадрат қосылған 2-ге тең болады. Ары қарай модульдің қасиеті бойынша біз не істейміз? Модуль астындағы сан 0-ден үлкен болса, онда ол сол шаманың өзіне тең болады мәні. Яғни y квадрат плюс 2-нің өзіне тең. Және бұл сан әр уақытта кез келген y-тің мәні үшін істеді орындалады. Яғни бізде y минус шексіздік пен плюс шексіздік аралығында өзгереді екен. Енді келесі есеп. А минус 3 бөлінген түбір асты а минус түбір асты 3 деген бізде бөлшек берілген. Осы бөлшекті біз не істейміз? Қысқартуымыз керек. Енді назар аударатын болсақ, а минус 3 дегеніміз бізде а-ны біз не деп алсақ болады? Түбір асты а-ның квадраты минус түбір асты 3-тің несі квадраты. Яғни біз оны тағы да не істей аламыз? Қысқаша көбейту формуласына келтіре алады екенбіз. Яғни а минус б көбейтілген а плюс б деген. Яғни оны келесі түрде жазсақ болады. Назар аударып қарайық. Сонда бұл бізде а минус б және а плюс б түрінде жіктедік. Одан кейін алымы мен бөлімін не істедік? Қысқарттық. Сонда бізде нәтижеде түбір асты а плюс түбір асты 3 деген өрнек қалып тұр. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Testland.kz порталымен бірге болыңыздар.